Егер қыстың күні цемент немесе бетон құятын болсаң, бисмилля, осы видеоны көрмей атып жұмысқа кіріспеңіз. Сіздерге антиморозды ұсынамыз. Бестком фирмасынікі минус плюс 5 градус пен минус 20 градус аралығында қолданасыз, иә. Бұл жаңағы цемент өзінің несін, качествосын, иә, қасиеттігін, жаңағы жабыстырғыш қасиеттігін жоғалтпау үшін бізде, міне, алдарыңызда көріп тұрғандай, 10 килограмм және 20 килограмм. Қолдану анықтамасы немесе қолданылуы плюс 5 градус пен минус 20 градус аралығында қолданылады. Плюс 5 пен 0 градус аралығында 100 килограмм цементке, 100 килограмм цементке 0,8 литр қосылады, иә. Ал минус 15 градус пен минус 20 градус аралығында 6 немесе 8 литр қосылады 100 килограмм цементке. Егер сізге осы видео ұнаса, лайк басып, бізге тіркеле кетіңіз.